Есімім Азиз Абдурасулов, жасым 34-те, Тараз қаласының тумасымын. Өнердің айналасында мен бірақ той бизнестім. 13 жылды асабалық қызметтемін. Ән айтудан бөлек екі тілде жүргіземін. Сол той орталығында ивент компаниям бар. Кішкене бос уақыт болса ұйықтаймын. Жалқаулық басым. Жалқаулықтың арқасында осындай өзіме берілген көп мүмкіншілікті жіберіп қойған шығармын. Кішкене жолым болмады деп айтуға болады. Өйткені бірінші рет бір әнін жазған кезде 2-3 сағат уақыт бөлінгеннен кейін записьтің күйіп кеткенін байқадық. Бір жыл, екі жыл өткеннен кейін тағы да бір әнімді жаздым. Москва қаласынан өңделу керек болды. Маған сол жақтан қоңырау шалып тұр, тағы да сіздің материалыңыз күйіп кетті деп. Мен қайтадан студиялармен жұмыс істеп, бір альбом әнді дайындап шығам деген кезде студия түгелімен өртеніп кеткен. Жол неге болмайды деген сұрақтар болды. Ешқашан бітпейтін сәтсіздіктер болып кетті. Бүгінде жолым болады деп ойламаймын. Сәттілік бауырым. Сәттілік тілейміз. Көк аспаннан жаңбыр баяу төгілгенде ақ бұлттарда әсем бейне көрінгенде өте жақсы ән. Сұлулығым ойлайсың ба бұл өмірдің олығым жүрегіңмен сезінгенде көрсетіп жалғандықтың ашағын көтертіп бар шындықтың салмағын ауыр салмағын қиынды өтсе жарым бар алда жетесің жеңіс деген аралға жан жағыңда қараң қоршағанда бір сәуле бар. Әнің ортасына келіп қалды, әлі ешкі басқан жоқ. Неге, неге? Аңсағанға жүрегіңмен жарық сұра қарсы алдыңнан жол көрсетер ол сағанда. Барсат, кетті. Жақсы. Қас, қас, төтірек бірге мен дайын отырым. Сәкен, сәкен. Көк аспанда. Барлығымыз. Кет. Көк аспанда. Кет, кет. Керемет таңдау жасадың әле мен ойымша. Браво, браво, керемет. Басыңыз, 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 басыңыз. Ай, рахмет. Кәдімгідей қобалжыттыңыздар ғой, күттіріп мен. Ассалаумағалейкум. Ассалаум. Әзиздай. Досыңыз жобада. Құттықтаймыз шын жүректен. Әзиз Абдурасул. Сіздер танисыздар ма? Ха? Танисыздар ма? Иә, иә. Иә. Мен танымаймын. Енді Әзиз Абдурасул өте жақсы талантты бала, жақсы композитор. Менің ән қоржында Әзиздің бір әні бар. Әзиз, сәлем. Ассалаумағалейкум. Менің есімім Әлем.
Танысқаныма қуаныштымын. Өте. Бүгін тек мен ғана бұрылдым. Жетеді? Жете ма? Аллаға шүкір. Қуаныштың ба? Өте. Мен Сәкен аған бұрылта алмадым мен. Жанына бардым, Маржан да солай болды. Өзің сөйлессең болады әрі қарай. Сөйлессең де. Сәкен аға маған не істедің дейді ғой. Жалпы енді бұл жобаның әділдігі сонда, мен қаншама шәкірттерім қатысып жатыр. Мен қатысып жатыр едім, маған дауыс беріңіз, мен мына әнді шырқай, маған бұрылыңыз деп біреуі айтпағанына мен ризамын. Әділ өтсін деп, өз-өздеріңді қамшылап, жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар шықсын деудің өзі нағыз адалдық. Әзіз, ризамын. Иә, расымен де. Қазақстан дауысы ең әділ жобалардың бірі. Қазақстан дауысында қатысқанда біреуге арнайсыз ба жеңісіңізді, жалпы қатысуыңызды? Жеңісім мен отбасыма, ата-анам барлығы. Балаларым мен үшін ұялмаса екен деген ниет қой. Бәрекелді. Қазір осында ма жанұяңыз? Алматы қаласында қалды. Сәлем жолдап жүрсеңіз болады осы жерде. Мүмкін. Бала шағама қолдау білдірген үшін алғыс білдіремін. Жарайсың. Керемет. Мен енді мені қолдаған үшін шын жүректен алғыс білдіріп қасына барып отырып кетіңіздер. Ой, бәрекелді. Құтты болсын, Азиз. Танысқаныма қуаныштымын. Браво, браво, тамаша, тамаша, жарайсың, керемет.